Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Кейбіреулер айтады, бұл пайғамбарым саллаллаху алейхи уассаламның мәуліті ол дінде жоқ нәрсе, бидғат, оны атау, немесе ол уақытта арнайы бір шараларды өткізу. Солардың өздері пір танитын, солардың өздері шейх деп есептейтін Ибн Таймия рахматуллахи алейхидің өзі мәулі жөнінде былай дейді арабша мәтінде: فتعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның туылған айын, мәулідін ұлықтау дейді. Сонымен қатар сол кезеңді бір маусым ретінде атап өту, кейбір адамдар оны істейді. Ва якуну лаху фихи ажрун азим. Солай жасайтын болса дейді, оның мақсаты ли хусни қасдихи ва тағзимихи ли расулилла саллаллаху алейхи ва саллям, ниеті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды ұлықтау, дәріптеу, пайғамбарымызды жақсы көру, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды насихаттау болғандықтан, ниеті дүзу дұрыс болғандықтан солай арнайы атап өту ол үлкен сауапты іс дейді. Алла тағала ол үшін оған сауап береді дейді. Бұл Ибн Таймия рахматуллахи алейхидің айтып жатқан сөзі мәуліт жөнінде. Ал Ибн Таймия рахматуллахи алейхи белгілі, ол жаңағы мәулітті бидғат деп жүрген біздің бауырларымыздың барлығы ол кісіні мойындайды. Бірақ ол кісінің тәліміне кейде қайшы пікір айтып жатады, өкінішке орай.